Ақтөбе облысының шекара маңындағы жанармай станцияларында тұтынушылар саны күрт өскен. Ресейдің шекаралас ауылдарының тұрғындары бензин мен сұйытылған газды Ақтөбеден алуды әдетке айналдырыпты. Тіпті әлеуметтік желілер бетінде Қазақстанда жанармай құны арзан деген бейне таспада тарап үлгерді. Шекараның ар жағынан бензин іздеп келген жүргізушілермен өңірдегі тілшіміз сұхбаттасқан болатын. Жайсаң шекара бекеті маңында жанармай станциясының ашылғанына Орынбор облысының тұрғындары мейлінше разы болған. Бір айдан астам уақыт аралығында көрші елдегі автокөлік иелері бұл бағыттағы жолды жаттап алыпты. Аптасына бірнеше рет келіп, автокөлік багын толтырып әкетіп жатады. Дешевле бензин, чем у нас. Сізде бензин бағасы шамамен екесе арзан. Мәселен, Ресейде литрі 50 рубль болса, сізде 25 рубль. Ал газ бағасы бізде 25 рубль. Ал Қазақстанда литрін 10 рубльге аламыз. Жанармай станциясының желісі бір болғанымен бағаларында осында айырмашылық болуы таңғалдырады. Жүк көлігі иелері де негізінен қазақстандық жанармайды қолдануға тырысады. Сапасында айтарлықтай айырмашылық жоқ дейді. Кезекте тұрған көліктердің барлығы да шекара бекетінен аспай тұрып бензин құйып алғандығын жеткізді. Қазір мені толтырып қойдым. Енді сомен Россияға кіріп, қайталап шығамыз. Россияда қымбат қой. Ақтөбе облысына энергетика министрлігі тарапынан бір айға шамамен 11311 тонна Ай-92 маркалы бензин бөлінеді. Және 13500 тонна дизель отыны бар. Шенеуніктердің айтуынша жанармай қоры жергілікті тұтынушыларға да транзиттік көліктерге де жеткілікті. Объем, который они машину заправляют. Жанармай станцияларынан тек тұтынушылар ғана сатып ала алады. Көліктерін толтырып алуға ғана рұқсат бар. Сондықтан тек шекаралас орналасқан елді мекен тұрғындары келеді. Облыстық кәсіпкерлік басқармасы мамандарының ақпаратына сәйкес, сұранысқа ие АИ-92 маркалы бензинде дизель отыны мен сұйытылған газ құнында көрші мемлекеттің іргелес орналасқан облысымен салыстырғанда шамамен 100 теңгеге арзан. Ақтөбелік сарапшы бұл жайтты еліміздегі мұнай өңдеу зауыттарының тұрақты түрде жұмыс істеуімен байланыстырды. Қазақстандық зауыттар ішкі нарықты толықтай қамтамасыз етуге қауқарлы, және тауар сапасы да тұтынушылардың талабына сай, және еліміздегі жанармай қоры да қомақты. Энергетика министрлігі тіпті экспорт көлемін арттыруға мүмкіндіктің барын мәлімдеген болатын. Жанармай құнының шарықтап кетпеуінің себебі де осы. Сарапшының болжамы бойынша бензин бағасындағы айырмашылық алдағы 1-2 жылда сақталуы тиіс, сондықтан Ресейден келушілер қатары арта түсіп деп отыр. Шекарадан асып жанармай құям деушілер үшін тек бір ғана кедергі бар, ол мына бірнеше шақырымға созылған автокөлік кептелісі. Жүргізушілердің сөзіне қарағанда, Ресей жақ беттегі шекара пунктінің өткізу мүмкіндігі өте төмен, сондықтан осындай жағдайға әкеп тұр. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.